Kazakhstan from above. Көне Түркістан қаласы түркі әлемінің рухани астанасы саналады. Шығыс пен батысты байланыстыратын Ұлы Жібек жолының бойы. Қазақ даласындағы сәулет ескерткіштері мен әйгілі киелі мекен. Түркістан облыс орталығы болып жарияланған сәттен оның тарихында жаңа кезең басталды. Еліміздің рухани орталығының ауқымды құрылысы озық сәулеттік шешімдер мен мәдени тарихи мұраларды біріктірді. Орталық Азиядағы ең ірі керуен сарай туристік кешені ерекше назар аудартады. Қайықпен жүзуге болатын құрылым су арналарының ерекшелігіне байланысты Қазақстандық Венеция деген атқа ие болған. Шығыстық өрнек пен салтанатты сарайлар сізді мың бір түн ертегісіндей елітіп әкетеді. Керуен сарай моноқала ретінде келушілерге керемет қызмет көрсетеді. Мұнда қонақ үйлер, мейрамханалар, дүкендер, сондай-ақ түрлі ойын-сауық орындары мен самұрық құс жұмыртқасының пішінінде салынған театры бар. Орталыққа бару үшін Ұлы Жібек жолының ізімен орта ғасырлар тарихына саяхат жасайсыз. Қазақстанның футбол картасында жаңа спорттық нысан Түркістан Арена стадионы бой көтерді. Ғимарат 7000 орынға есептелген және қажетті құрал-жабдықтармен толық қамтылған. Стадионда бірнеше спорт түрінен республикалық және халықаралық жарыстар өтеді деп күтілуде. Мұнда ел суперкубок аясында алғашқы ресми ойындар өтті. Аренада тек футбол матчтар ғана емес, жеңіл атлетика, үстел теннисі және садақ ату сабақтар да бар. Түркістан ұлы ғұлама, дін басы Қожа Ахмет Яссауи есімімен көпшілікке белгілі. Ол сол кездегі мәдени ағартушылық өмірге елеулі үлес қосқан бірегей тұлға болды. Оның құрметіне рухани жаңғыру бағдарламасы аясында заманауи үлгідегі мұражай бой көтерді. Нысанның өзі бірегей архитектуралық ғимарат саналады және жалпы ауданы 3000 шаршы метрден асатын 3 қабаттан тұрады. Мұнда ғалым мен оның шәкірттерінің еңбектері қойылған. Оған таяу жерде Ахмет Яссауи атындағы жаңа мешіт бар. Оның аумағы 2 гектарды алып жатыр. Ал мұнараларының биіктігі 33 метр, күмбездері 31 метр. Бүгінгі таңда Түркістанға орта ғасырлық сәулет өнерінің жауһары Қожа Ахмет Яссауи кесенесін тамашалауға әлемнің түпкір-түпкірінен саяхатшылар келеді. Ғажайып сарайлар мен ғибадатханалар кешені Қазақстан тарихындағы ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енгізілген алғашқы ескерткіш болды. Керемет әсем кесене Әмір Темірдің бұйрығымен ұлы ойшыл қайтыс болғаннан кейін 233 жыл өткен соң салынған.
Кесенені салу үшін ол Самарқандтың ең мықты сәулетшілерін шақырған көрінеді. Кесене төрт бұрышты, порталдары мен күмбездері бар ғимарат. Арқа тәрізді порталдың биіктігі 37,5 метр. Бұл кешенде Орталық Азиядағы ең үлкен кірпіш күмбездердің бірі бар. Оның биіктігі 44 метр, ал диаметрі 22 метр. Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне таяу жердегі Күлтөбе қалашығында археологиялық қазба жұмыстары жүргізілуде. Бұл ауқымды жоба ашық аспан астында тарихи саябақ жасау мақсатында құрылды. Қазба жұмыстар кезінде бұл жерден көптеген қызықты олжалар табылған. Алтын, темір және қола бұйымдар, керамика, тиындар, тұрмыстық құралдар да бар. Осының бәрі Күлтөбе қалашығының сауда және қолөнер орталығы болғанын айғақтайды. Сондай-ақ, шығыс пен батыс арасындағы халықаралық қатынастың негізін қалаған Ұлы Жібек жолы үстіндегі аялдайтын қалалардың бірі болды. Әзірет Сұлтан Қорық мұражайында темірдің шөбересі сол кездегі өзбек ұлысының билеушісі Әбілқайыр ханға тұрмысқа шыққан Ұлықбектің қызы Рәбия Сұлтан бегім кесенесі де бар. Ерекше этно ауыл мұражай мемориалдық кешеннің органикалық жалғасын айналды. Көрмеде көшпелілер өмірінің тарихы көрсетіледі. Киіз үйлер, оның жасау жабдығы, киім-кешек, қолөнер бұйымдары қойылған. Мұнда қазақ халқының әдет-ғұрпымен, салт-дәстүрімен, мәдениетімен етене танысуға болады. Әлемге әйгілі Әзірет Сұлтан мемориалының архитектуралық стилі мен күрделілігі жағынан теңдесі жоқ екені әлде қашан дәлелденген. ...2018 жылы Түркістанда айтулы оқиға орын алды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Түркістан облысы құрылды. Осылайша Түркістанның гүлденуі басталды. Оның көне тарихының жаңа парағы ашылды. Қала көркейіп, онда құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Инфрақұрылымдық нысандар, әлеуметтік, мәдени және спорт кешендері, сондай-ақ әкімшілік ғимараттар салынуда. Тарихи мәдени орталықтың айналасында тұрғын үйлер орналасқан. Түркістан бүгінде үлкен құрылыс режимінде өмір сүріп жатыр. Түркістандағы киелі жердің бірі Арыстанбаб кесенесі. Қожа Ахмет Яссауидің ұстазы әрі рухани тәлімгері болды. Іргесі 12-ші ғасырда қаланған, кесене күйдірілген кірпіштен тұрғызылған. Ғимарат өзгеше стилде салынған. Оның азан шақыруға арналған мұнаралары бекіністің бақылау бекеттерін еске түсіреді. Құрылыс екі бөліктен, екі камералық қабір мен мемориалдық мешіттен тұрады. Жақын жерде еңселі мешіт бой көтерген. Өткен мен болашақ арасындағы сурет тәрізді. Бұл ескерткіштегі маңызды нәрсе көне қолжазба Құран. Кесене Орталық Азиядағы мұсылмандардың қасиетті әрі зиярат ету орны саналады. Рухани ордалардың сұлулығын сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Өткен мен болашақ арасындағы сурет тәрізді. Адамдар қасиетті орындарға әсіресе діни мерекелерде зиярат етуге келеді. Ата-бабаларын еске алып, Құран бағыштайды.
Түркістан күн әлеуетін пайдаланудың алғашқы қадамдарын жасауда. Жоба жасыл экономика саясатына сәйкес келеді және Қазақстанның индустриялық инновациялық дамуына ықпал етеді. Облыста электр қуаты тапшылығы бар. Сондықтан жаңа технологияларға жүгініп, Жетісай күн электр станциясын іске қосты. Күн сәулесі энергиясын көшені жарықтандыруға және суды жылытуға жұмсау жоспарлануда. Күннің әлеуетін пайдаланудың едәуір бөлігі еліміздің оңтүстігінде шоғырланған. Орталық Азиядағы ең ірі қалалардың бірі көне Отырар. Оның тарихы шамамен 2000 жылға созылады. Және гүлдену мен өркендеу, сондай-ақ құлдырау кезеңдерінен өтіп, ұмыт болған. Ол өз тарихында бірнеше рет күйреді. Бекініс қабырғалары маңғол әскерлерінің қоршауында қалды. Басқа да көшпелі халықтар да ғасырлар бойы шабуылдар жасады. Қазір бір кездері гүлденген қала орнында шөп басқан үйінділер жатыр. Қала Жібек жолының негізгі тармақтарының бірінде орналасқан және ірі сауда орталығы болған. Отырар өзінің теңге сарайымен, сәнді шығыс базарымен, ерекше моншаларымен, ежелгі дәуірдегі атақты кітапханалардан кем түспейтін алып кітапханасымен әйгілі болды. Мұнда ғалымдар, данышпандар, өнерпаз музыканттар, көріпкелдер, зергерлер болған. Дәл осы жерде шығыстың ең атақты, көрнекті философтарының бірі Әбу Нәсір әл-Фараби дүниеге келген. Қазір қалашық қирандылардың орнында ашық аспан астында археологиялық мұражай орналасқан. Мұнда көптеген тарихи жәдігерлер, ас үй ыдыстары, зергерлік бұйымдар, жиһаздар, тиімдар және көптеген қызықты олжалар табылды. Отырар жазығы ұлы даланың мәдени мұрасы болып саналады. Жабайы табиғатты сүйетіндер Қаратау жотасының шексіз кеңістігінде серуендегенді ұнатады. Ащысай үстіртінің жұмбақ шатқалдары мен үңгірлері саяхатыңызды одан әрі қызықты етіп, есте қалдырары сөзсіз. Үстірт биіктігі шамамен бір шақырымды құрайды. Оңтүстікке қарай еңіс және оны бойлай үш үлкен шатқал кесіп өтеді. Жартастардың қою сұр және қоңыр түсіне қарай қара тау деп атаған. Сондай-ақ мұнда кен өндіріп, қорғасын, күміс және темір балқытқан. Әр шатқалда шағын өзендер ағып жатыр. Соның арқасында өзіндік микроклимат, өзгеше өсімдіктер мен жануарлар әлемі қалыптасады. Қазақстанда түйе өсіру ерте заманнан қолға алынған. Бүгінде Түркістан облысында түйе шаруашылығы қарқынды дамып келеді. Бұл аймақ шөлді климат болғандықтан, халықтың жүнге, сүтке және етке қажеттілігін толық қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Түйелерді бағу оңайырақ, олар шөлге шыдамды. Етін тағам, сүтін сусын ретінде пайдаланылатын бұл төрттіліктің осы түрін көлік ретінде пайдалануға болады. Кең дала асыл тұқымды жылқылардың да мекені. Жайылып жүрген үйірге қарап, бұдан артық әдемі суреттің жоқ екенін сезесің. Ежелден
Көшпелі тайпаларда жылқы қасиетті саналған. Өмір мен өлім оған тікелей байланысты болғандықтан, уақыт өте келе жылқы киелі жануарға айналды. Ауыл шаруашылығы Түркістан облысының халықты аса маңызды азық-түлік өнімдерімен қамтамасыз етеді. Сондай-ақ айтарлықтай экспорттық әлеуетке ие негізгі сала болып табылады. Сайрам қаласы 13-ші ғасырдан бері белгілі. Бұл орталық Азияда исламның таралуының қуатты орталығы болды. Сондықтан мұнда көптеген ислам жетекшілері мен уағыздаушыларының мазарлары орналасқан. Ибрахим ата кесенесі шамамен 16-17 ғасырларда жергілікті шайхтың зиратының үстіне салынған. Аңыздарда Қожа Ахмет Яссауидің әкесі деп айтылады. Бұл ғимарат орта ғасырлық сәулет өнерінің күмбездік кесенелерінің ең көне ескерткіштерінің біріне жатады. Ескі зираттың қақ ортасында, тұрғын үйлердің арасында, басты көшелердің біріне жақын жерде Әбдел Азиз Баб кесенесі орналасқан. Ол Мұхаммед пайғамбардың жолын ұстанған алғашқылардың бірі болған деседі. Кесене орта ғасырлық сәулет дәстүрінде жасалған. Төрт бұрышты кешен, үш күмбезді бөлмеден бағаналы, арқа тәрізді кіреберістен тұрады. Қожа Ахмет Яссауидің атасы, Махмуд Хан ата да Сайрамда жерленген. Оның өмірі 10-шы ғасырға осы өлкенің гүлденген дәуіріне тура келді. Қасиетті әулие дәрежесіне жеткен, ол өз замандастары арасында ислам дінін кеңінен насихаттаған. Сауран қалашығы бүгінгі күнге дейін тамаша сақталған орта ғасырлық ескерткіш. Ол туралы алғаш рет 10-шы ғасырдан бергі жазба деректерде кездеседі. Ежелгі қала орталық Азия хандықтары мен дала тайпалары арасында сауда саттығы қайнаған ірі орталыққа айналды. Қалада саудагерлер үшін тынығатын үйлер мен сауда базарлары болды. Қол өнер жан-жақты дамып өркендеді. Сауран бай және өркениетті қала болды. Ежелгі қоныстың сәулеті жаулардың шабуылына және уақыттың аяусыз күшіне төтеп берді. Ерекше төзімділіктің құпиясы сазда жатыр. Ежелгі заманнан бері ол өзінің қасиетімен әйгілі болды. Сауран сазы қазір де танымал. Қазақстандық реставраторлар оны бүкіл елдегі орта ғасырлық діни ғимараттарды қалпына келтіру үшін пайдаланады. Бір қызығы, қала арқылы жалпы ұзындығы 120 шақырымға жуық жер асты су құбырлары өткен. Қоныс үйінділеріндегі қазба жұмыстары жалғасуда. Көне құрылыстарды ашыған сайын тарих тереңіндегі ғасырлар бойы сақталған құпиялар ашылып жатыр. Түркістан еліміздің киелі ордасы, ұлы даланың рухани астанасы, 170-ке жуық тарихи тұлғаларымыздың мәңгілік мекеніне айналған жер. Архитектуралық және археологиялық ескерткіштер әлемнің түкпір-түкпірінен туристерді магнит тәрізді тартады. Бұл бүгінгі күнге дейін сақталған тарих тұңғиығына сапар шегуге керемет мүмкіндік екендігі сөзсіз.